Қалайсыңдар? Бір күн историяда шықпай сағынып қалдым, сендер ше? Сағынбасаңдар, мен сендерді сағынамын. Не жаңалық? Не отыр? Не қандай жаңалықтар отыр? Мәссаған, жаурап қалдым. Әлемді ерекше көре біл. Көре біл. Родной. Қолдап келдім енді. Сразу алып отыр біреуін. Таусылып қалады деп отыр. Мына жақта. Сарысы шашпа енді үстіне. Сарысы шашасың деп. Қара сары потолок тұрады. Короче, таусылып қалмай тұрғанда. Кәсібің берекесін берсін, ауырма, шаршама. Базар жоқ. Бір-бірімізді осылай қолдап жүрейік, отандық өнімді, дұрыс па, бауырым? Иә, иә. Красавчик, ауырмаңдар. Красавчик. Киіп алдым сразу. Неғылған жоқпын, киіп ала салдым. Бауырлар қолдап келіп жатыр, красавчик родной. Малайзиядан келіп жатыр. Thank you. Always, bro, always. Always не, always не. Always, что за always, брат? Always деме, жынды. А, басқа. Кеттік, родной, жүр. Я хочу, нет, я хочу. Опа, дейді. Айтпақшы, Жәкеңдікі машина сұрап жатқан жандарға просто өзім айдап жүрмін. И нөмірді ауыстырған жоқпын. Жәкең ауыстырмай жатыр, что-то налогтан қашып жүр ма? Давайте, майда. Құрттарды бөліп алыңдар, давай. Все, давай, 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 машина. Давай, давай. Құрттал, құрттал. Ана бас, давай. Давай, сабақтар оқыңдар, давай, давай. Давай. Конечно. Давай. Сенің мөлдір көздерің еркелеп бер. Ой, бұл кімді көргенім қараңдар. Ой, привет. Привет. Ой, привет, саламатсыз ба? Қалайсың? Жақсы. Сен нормально бәрі? Күнде қазақша үйретемін мен саған, да? Да. Бірінші. Бірінші. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Айт. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Тырылмағандықтарыңыздан. Тырылмағандықтарыңыздан. Екінші, у брат. У брат голос. Нұрдәулет. Нұрдәулет. Все. Это запомни, главное. Третий. Өзіміз ғой. Өзіміз ғой. Отырып шай ішейік. Отырып шай ішейік. Шай ішкенский. Ішкенский. Кетем мен байысам. Қайда? Білмеймін. Ойланып отырмын қазір. Бразилияға кетсем ба деп қоямын бір ой. Екінші ойым Испанияға кетсем ба деп қоямын. Туған жерге желание жоқ па? Африкаға ма? Нормально, үйретеміз. Осылай, осылай қазақша үйретеміз. Жайлап, жайлап, ше осылай. Зато қазақша учишься. 1, 2, 3. О, қара прическа қалай, жігіттер? Нормально ба? Нормально сияқты? Нормально сияқты бірақ. Шашты реттеуім, главное ішінде бас аман болсын. Да. От души рахмет, родной. When you hear this in the club, you gotta turn it up. Видим камеру. Короче, мы ехали в супермаркет, чтобы купить торт, а едем в гости. Угадайте, кому. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. У нас сегодня гости. Ұзатуда қатты жылайды, ойлаған ғой бір алысқа кетеді деп. Сөйтсе, мына адам ғой, жолдың арғы бетінде. 2 минут. Пижамасын киіп дайындалып келіпті. Что будешь готовить? Пирог? Чизкейк. Біздің холодильник бар. Мына жерде толы шоколадтар бар еді, дым жоқ қой. Ничего нет. И қайтадан Дамир жылаған видеосы түсіресің. Ол видеодағы мен емес. Тыныштық па, братан? Аман туған құтты болсын. Рахмет. Туған подарок. Әдемі. Көрдің ба, Нұрдәулет, сен келмей, пока тарелка жармай күтіп тұрмыз. Қойшы. Сен келсін деп. Болды, а, души. Құтты болсын. Бастау. Туған күнде бастап отыр екенсіз, әдемі. Все, құдай қаласа. Тәлімі бар, тағылымы бар, берер мол сабағы бар кино болады деп сенемін. Рахмет, рахмет. Мен сүйген алдыңғы